Жахан жаңалықтары, Таиландта қазақстандық туристтің суға кетіп мерт болған расталды. Бұл туралы сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров мәлімдеді. Ресми ақпаратқа сәйкес, марқұмның денесін Наянг жағажайында жұмыс істейтін құтқарушылардың бірі тапқан. Артынша ол жергілікті ауруханаға жеткізіліп, тексеруден өткен. Дәрігерлер денесінен ешбір зорлық-зомбылық белгілерін анықтамағанын хабарлады. Сыртқы істер министрлігі өкілдерінің айтуынша, туристтің ата-анасына хабар берілген, мәйітті тану үшін олар Пхукетке жетті.